Оңтүстік өңірдің дихандары өнімдерін сенбі мен жексенбі күндері өзге мемлекетке жөнелте алмай отыр. Фитосанитарлық сертификатты жазып беретін инспектор бұл күндері жұмыс істемейді. Ал жұма күні көлікке тиеліп қойған жүк дүйсенбіге дейін тұралап қалады. Салдарынан тауар сапасы да сыртқы түрі де бұзылып, бағасы арзандайды. Тіпті шыжыған күннің астында қалып, езіліп кететін кездер де болады. Түйткілді мәселені түсініп көрген біздің осы өңірдегі тілшіміз Әбдез Рахманұлының бейнематериалы. Енді біраз күннен соң оңтүстік өңірде көкөністің барлық түрі жаппай пісе бастайды. Қазір негізінен 40 қабат жиналып жатыр. Дихандар соның өзін сыртқа шығаруда іркіліс пайда болғанын айтып, облыстық кәсіпкерлер палатасына келіпті. Демалыс күндері фитосанитарлық сертификат ала алмайды. Сенбі жексенбі күні ақылы жағдай қылса да біз дайынбыз төлеуге. Өйткені біздің клиенттеріміз, товарларымыз тұрып қалады, біз шығынға батып жатырмыз. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі бүгінге жеміс көкөніс кетіп жатыр. Ол күніне уақытты бір күнде тұра алмайды, жарты күн тұра алмайды. Сол үшін мынау көп кәсіпкерлер осындай сұрақпен бізге келіп жатыр. Фитосанитарлық қауіпсіздік мақсатында шаруалар өнімінің әр партиясын мемлекеттік инспекцияға фитосанитарлық бақылауға өткізіп, сертификат алуы тиіс. Оған 2 күндей уақыт кетеді екен. Оны реттейтін мемлекеттік қызмет көрсету аясында талаптар мен регламент бар. Сол тәртіптерге сәйкес біздер жұмыс уақыты дүйсенбіден жұма күні қоса есептелінеді. Үзіліс уақыты бірден 2:30-ға дейін, 9-дан кешкі сағат 6:30-ға дейін біздің инспекторлар жәндеді береді. Әр ауданда 2 мемлекеттік инспектордан жұмыс істейді. Шаруалар өнімдерін жаппай жинай бастаған кезде инспекторлар қызмет көрсетіп үлгермейтінін айтады. Науқан кезінде жұмыс күндерін 7 күн деп қарастырып, толыққанды сонда шешім қабылдау керек, ол ешқандай қиыншылығы жоқ. Осы нормативтік тұрғыда реттеу керек, сонда бәрі ойдағыдай болады деп ойлаймыз. Кәсіпкерлер палатасына жиналған тиісті сала өкілдері мәселені жан-жақты саралап, шешу жолы көрсетілген қатты Астанаға жолдайтын болып келісті. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстаннан.